Ассалаумағалейкум. Бүгін өте дәмді булочкалар даярлайтын боламын. Ірімшік салмасымен. Ең алдымен 500 мл бөлме температурасындағы сүттің ірітілген сары суына немесе жай сүтке 2 ас қасық қант, 1 ас қасық дрожжымызды және кішкене ұн салып, жақсылап араластырамыз да апарамызды 30 минутқа қалдырамыз. 30 минуттан кейін дрожж жұмыс жасай бастағанын көргеннен кейін 200 грамм ұнымызды 2 жұмыртқаны және 1 шай қасық тұзды 900 грамм ұнымызды елегіштен өткіземіз де 100 мл өсімдік майын құямыз және қамырымызды иінін қандырып илейміз. Қамырымызды жақсылап илеп алғаннан кейін бетін жауып жылы жерге қамыр ашып көтерілгенше қалдырамыз. Қамырды бірнеше рет қайтарып илесеңіз, бір рет булочкаларыңыз өте мамық, үлпілдек, үлбіреп піседі. Енді салмасын даярлаймыз. Ол үшін 400 грамм ірімшікке 100 грамм жүзімді араластырып, 2-3 қасық қантты салып даярлап қоямыз да қамырымызбен жұмыс жасаймыз. Қамырды 10 үлкен бөлікке, 10 орташа бөлікке және 10 домалақ қамырды кесіп даярлап аламыз. Қамырды мен әзірлеп жатқандай пішінде емес, басқаша да өзіңізге ыңғайлы пішінде ірімшік салмасын пайдаланып әсемдеп пешке пісіріп алсаңыздар болады. Енді 10 кішкене бөліктерін күлшенің домалақ етіп жаямыз да ортасына ірімшік салмасын саламыз. Енді тек дәмді тоқаштарымызды пішіндеуін, әсемдеуін қамырдың бақылап көрсеңіздер түсінікті болады. Салмамызды салып болғаннан кейін қамырды шетінен қатпар етіп түйе бастаймыз. Қамырымызды түйіп алғаннан кейін ішіне кішкене етіп кесіп даярланған дөңгелек қамырымызды ортасына түсіріңкіреп саламыз да ішінен қамырдың біріктіре бастаймыз. Барлық қамырды дәл осылай сәндеп пісіріп алсаңыздар да болады, өте әдемі болып шығады. Енді қамырдың барлығын осылай түйіп, ортасына кішкене қамырымызды салып дайындап аламын. Барлық қамырларды түйіп алғаннан кейін ортасын сәл тессеңіздер болады. Өйткені бұл ашыған қамыр болғандықтан өте ісініп кетуі мүмкін ортасы пісіру барысында. Кейін майлықпен бетін жабамыз да енді үлкен 10 күлшемізді жаямыз. Кішкене күлшеге қарағанда бұны сәл үлкенірек етеміз де 3 жерінен кесіп дайын тұрған қамырларымызды ортасына орналастырамыз және раушан гүлі тәрізді бір-біріне жабыстырамыз. Және қалған
булочкаларымызды дәл осылай әсемдейміз. Булочкалардың барлығын тоқаштарын әдемілеп сәндеп алғаннан кейін жұмыртқаның бір сарысын бір ас қасық сүтке араластырамыз да барлық тоқаштың үстіне жағып шығамыз. Булочкаларды сәндеу үшін кунжут дәні мен кокос ұнтағын пайдаланамыз. Бұл міндетті емес, және алдын ала қысып тұрған 180 градустағы пеште 25-30 минут пісіреміз. Біздің булочкалар дайын болды. Баршаңызға ас болсын. YouTube арнамыздың ас мәзірлері ұнаса, тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Лүпілдеріңізді аямаңыздар. Көп рахмет аспаз анадан.